Өмірде еске алсаң әрбір басқан қадамыңды, тәтті кезің еске түсет бала күнгі. Зымырап өтіп жатқан бұл өмірде еске аламын жас қалып жанарымды. Ат жасап мініп ойнап шыбықталдан, балалығым оралмас қызық қуған. Бәрін тастап қуғаным қу дүние жалтырап, қу дүние қызықтырған. 20 жасың есіңде ме жалындаған, еркіне бұл өмірдің бағынбаған, махаббатқа мас болып жүрген күндер пай шіркін бұл күндерден табылмаған. Тентек едік, жас едік арындаған, кім бар дейсің жастығын сағынбаған. 20-да өрт едім ғой жалындаған, 30-ым-ау білмеймін халің жаман. 30-да қамын жейсің тұрмысыңның, болашағын ойлайсың ұл қызыңның, бітпейтін күйбең тірлік алыссаң да дүние-ау, таусылмайды-ау бір қызығың. 30-да ес жиясың аға болып, ініге артыңдағы жаға болып, қамшылайсың атыңды қалғың келмей алдыңа шыққан кезде қара озып. Сәлем бердім 30-дағы құрдастарым, ашық болсын күндіздей түнгі аспаның, дұрыс деп бармақ беріп білемін отырсыңдар тыңдап бәрің. Келген соң жасың бірден 40 жасқа, жастық шағың қалдартта түрің басқа, бір кезде көкке созған қолдарыңды жүресің енді міне түріп артқа. Тұрмысыңның жамайым деп бір жыртығын, ойлаумен өткізген күндіз түнің, 40-тағы ағалар жақсы білет қанша тапсаң қанбайтынын қуғы құнның. 40-тағы ағалар армысыңдар, әу деп қойыңыздаршы бармысыңдар, бауырларын әрқашан қолдап жүрген өздеріңе жүректе мың алғысым бар. 50-де немереңмен алысасың, досыңмен де шамаң жоқ жарысатын, бұрынғы бірге күлген құрдастармен анда мұнда бір қауышасың. 60-та шал боласың желпілдеген, бар болса алысасың кемпірменен, күйің кетет бойыңнан қалың кетет алдыға қанша ұмтылып серпілгенмен. Бұл сөзімді жігіттер қатедеме, сәлем беріп қояйын әкелерге. Баққан аздай баласын ер жеткізіп, немересін бағып жүр әкең әне. 70-те баладайсың, жаутаңдайсың, мұңыңды сырыңды да айталмайсың, бәріне қызығасың, жүрек жас қой, қайтқың келеді артыңа қайталмайсың қайтадан жас жағыңа, қуанасың таңның атқанына, менің де кезім келер таяқ ұстап, сондықтан сәлем бердім қарттарыма. Дұрыс па айтқандарым бағанағы, болмаса да сөздерім мағыналы, біз кетсек те арт жақта ұрпақ қалар, бұл өмір ұрпақпенен жаңарады. 80, 90, 100-ді білмейм көреміз бе, оған жетпей күн бүртін өлеміз бе, жеңілесің өмірден халың кетіп деп жүргенде өмірді жеңеміз бе, өмір деп зарлатпай-ақ мың жас бере салмаған неге бізге, десем әзіл ғой осы күнімізге шүкір ағайын.